Абайдың дүниеге келуі турасында ел аузынан жеткен ең көне әңгімелердің бірі Абай туарда әкесі Құнанбайдың түс көруі. Құнанбайдың түсіне 18 ғасырда өмір сүрген, тобықты руынан шыққан қазақтың кемеңгер биі Әнет баба кіріп, Ибрахим деп қана пайғамбардың атын атап аян беріп ғайып болады. Осы түстен көп ұзамай Құнанбайдың әйелі Ұлжанның босанғаны жайында хабар келеді. Көрген түсін ырым көрген Құнанбай азан шақырып жас нәрестеге Ибрахим есімін бергізеді. Абайдың дүниеге келуі қазақ ой санасындағы үлкен құбылыс. Ой айналайын, бәрекелді балаларым айналайын. Аман есенсіздер ме? Амансың ба айналайын. Баланың бауы берік, ғұмыры ұзақ болсын. Мен айтқаның кесін айналайын. Сіздерге Құнекең қамдансын деп сәлем айтты. Бүгін молда шақырып, азан айттырып, нәрестеге Ибрахим деген ат бермекші дейді. Кеңес кезіндегі надан халық еді қазақ. Сол надан халықта артам деп Абай туды дегенде, бұл қалай болады? Надан халықтан Абай туы ма екен? Надан халықтан надан адам туады, мен сізге айтайын. Ақылды халықтан ақылды адам туады. Демек қазақ халқы ақылды болды, данышпан болды, дана болды, хакім халық болды. Сол хакім халық өзінің бір толғанысында дүниеге осындай азаматтарда келеді. Сондай азамат Абай. Абайдың дүниеге келуі қазақ арасында ісләм дінінің кең қанат жайған уағымен тұспа-тұс келді. Ол тұс жаңа туған нәрестеге арабша ат қоюдың белең алған кез еді. Бірақ жат тілден енген бөгде есімдерге тілдері келмеген, яки діни есімдерді қастерлі санап, мұсылмандық атауларды баттита атауды бейәдеп санаған қазақ әйелдері сәбилеріне жұртқа ұғымды, құлаққа жылы естілетін қазақы есімдерді өздері тауып қойып алушы еді. Абайым, атқа тоқым жабайын, тыста жүрген анаңды қайдан іздеп табайын. Әлді, Ұлжан! Мұна баланың еметі уағы боп қалды ғой деймін. Алшы. Құнанбайдың бәйбішесі күнкеден кейін әмеңгерлік жолмен алған әйелі Ұлжан сабырлы, ақылды, дана әйелдің санатынан еді. Құнанбай қойған Ибрахим аты Зере мен Ұлжан сияқты парасатты аналардың арқасында ел ішіне Абай болып жайылды. Бұрын соңды қазақ арасында ешкімге қойылмаған осынау ұлы есімнің болашақ данышпанға тұңғыш рет берілуінде тылсым сыр бардай. Осылайша дүниеге сол уақытта басынан түрлі аласапыран, қым-қуыт алмағайып заман кешкен қазақ қоғамының іші сыртын жегідей жеген әртүрлі рухани әлеуметтік кеселдерден абай болуды данышпандық тұрғыда ең алғаш ескерткен, сақтандырған Абай келді. Қазақ сахарасында Абай дәуірі басталды. Абайдың осындай күрделі замандарда шайқасқан саналық құбылысы қазақтың көшпелі өмірінің соңғы жан айқайы мен жаңадан бет алып келе жатқан өзгеше сарынның, бұрынғы көшпелі дүниеге мүлдем қарама-қарсы қоғамның арасындағы шайнас. Ол қарсылық туып келе жатты. Сондықтан да өткеннің арты жаңаның басы едім деген Абайдың сөзі өзінің туған заманына толық баға береді. Абайдың балалық шағы өзі дүниеге келген Қасқабұлақ жотасының бауырында өтті.
қасқа бұлақ атанған мөлдір сулы мына бұлақтың басын көктеу мен күзеу мезгілдерінде Құнанбай ауылы қоныс қылатын. Ауылға жиі келетін. Ақын жыраулардың жырдастандары, әжесі Зере мен шешесі Ұлжанның қоңыр үнмен ықыластана айтатын ертегі, қиссалары сәби Абайдың ұшқыр қиялына қанат бітіріп, балаң ойын шарықтататын. Қос анасы Ұлжан мен Айғыздың ортасында телғара атанып, сүйікті әжесі Зеренің мейіріміне шомылған жас Абай бұла болып ерке өсті. Осы уақыттарда қарадан шыққан хан атанып, қазақ даласындағы ең алғашқы аға сұлтандардың бірі болып үлгерген Құнанбай да баласының бойынан ел ұстарлық қасиеттер көріп, келешегінен үміт ете бастады. Мырза, бәрімізде көп баланың ішінен әйтеуір біреуінен үміт күтетініміз арық. Ал өзіңше, ертең балаларың өзің жолыңды қуып, ортаға көпке түсер қайсысы деп ойлайсың? Атадан алтау тумас па? Атадан алтау туса, ішіндегі біреуі арыстан болмас па дегені ғой, бабаларымыз. Құнекеңнің 6 баласының ішіндегі топқа түсетіні сықақ. Ауыздарыңа Абай түспегеніне қайран қалып отырмын. Дегенмен балаға алдымен әкесінші. Дұрыс. Өз басым не күтсем де, осы жаман қарадан күтемін. Сегіз жасқа келген Абай ауыл молдасы Ғабитханнан 3 жылдай оқып, мұсылманша сауат ашты. 11 жасқа толғанда әкесі оны Семей қаласына келіп, Ғабдул Жаппар деген татар молдаға берді. Көп ұзамай одан шығарып, Ахмет Риза медресесіне оқуға түсірді. Абай бұл медреседе 3 жыл оқыды. Осы таңдау арқылы Құнанбай Абайдың қалған бүкіл өміріне, бүкіл қазақ ой санасының басқа арнада дамуына мүмкіндік жасап берді. Себебі жаңағы жас молда, жас қазірет мынау исламдық әлемдегі жаңаша өмір сүрудің негізін қалаған жәдиттік ағымның басшыларының бірі Шахабуддин Маржанидың шәкірті еді. Ол сол Маржани мешітін бітіріп келіп, алғашқы оқуын Семейден бастады, алғашқы шәкірті Абай болды. Міне Абайдың шәкірт ретінде жолы болды. Ол сол 3 жылдың ішінде мынау ғаламдық білімді игерді. Кәміреден Қазіретті, сол Семейдегі 15 мешіттің молдалары, Қадымшыл бағыттағы. Содан кейін бұл оқудың өте терең екенін білген орыстық шіркеулер, содан кейін сол кездегі шиновниктер оны құлдалауға алды. Соның нәтижесінде Кәміреден молда жер ауып Баянауылға кетті. Мәшһүр Жүсіп қайдан шыққан? Алғашқы шәкірті Кәміреден молданың. Міне оқу жүйесіндегі жаңалық Абайға ұлы өзгеріс әкелген осы жәдиттік бағыт. Ал Әлихан Бөкейханов, Байтұрсыновтар өзінің сусынын қайдан алды? Абайдан алды. Алаштың идеясы да осы арқылы сүзіліп, ұлттық идеяға көтерілді. Абай сондықтан да бұл өзінің ұлттық ілімін медреседе алған деп есептеймін. Билік, зорлық деп
Абайдың өз айтпақшы көп жыл бойы патша өкіметінің сенімді өкілі, әкімі болып, билікте жүріп айналасындағы ру басыларға тізесі батқан Құнанбайдың ел ішіндегі дұшпандары да осал еместі. Олардың ішінде Құнанбаймен бет жыртысып, ірге ажыратып, бірде қату, бірде тату болып жүрген Бөжей, Байсал сияқты аталас жақындары да бар еді. Жүріңдер, барып амандасып келейік. Жүрейік. Ассаламағалейкум. Бар бол, балам. Антұрғанның баласының сәлеміне қаласың. Бізді көрсең, барып сәлем бер деп үйреткен әкең бе, әлде өзің біліп беріп тұрмысың сәлемді? Үйретінде емес, өзіңізді әдей танып, амандасайын, батаңызды алайын дедім. Жетпегірдің баласына не деп бата беруші едік? Әй, Байсал, түсіп. Сендер бата бермейм деген мен болайын деп тұрған бала екен. Азырақ аял қылыңдар. 300-дің алды бол. Іздегенің ақиқат, көтергенің әділеттің туы болсын. Еліңнің жүгімен арқаң жауыр болсын. О жаратқан ием, жалғызақ, осы балаға әкесінің мінезін бере көрме. Медреседен соң Семейдің Приходская школына түсіп, білім алуын жалғастырған Абайдың орысша оқуы бар болғаны 3 айға созылды. 15 жасқа толып, оң солын танып қалған Абайды әкесі ел билеу ісіне баулу мақсатында қасына шақырып алды. Он беске жаңа шыққан Абайды әкесі ел билеу істеріне араластыра бастады. Қаһарлы әкенің ұлына қойған қатал талаптары өз алдына Құнанбайдың сөз ұстаған замандастары да жас Абайды жиі сын тезіне алып сүріндіргісі кеп бағатын. Ей, жастарым-ай, сендерді аяймын. Ит мініп үйіре қамшылаған заманға тап болдыңдар. Заман деп мұна менің дәуірімді айтсаңдар. Шәркен, батырлықта, серлікте, байлық пен тоқтықта бәрі менің заманым деді ау. Қареке, әркім өз заманының құлы. Сіздің заманыңызда көрші елдің арасында бір қол кісі боп, жиналып алып түн қатып жүрмесе, жалғыз жарым кісі қатына салмаушы еді. Ұрлық, барымта, бұзықты көп болғандықтан, ән алып кетті, мін алып кетті деп, кемпір шал, қатын қалаш, жас бала, тыныштықпен асын іше алмаушы еді. Сондай заманда жақсы боп па? Ол заманда қазақтың қолы өз аузына жетіп тұр еді ау. Бір жола орысқа қарақ қалған жоқ болады ғой. Қалай десең де, менің заманым пайғамбарға жақын еді ау. Алатаудың басы күнге жақын, бірақ басында мәңгілік қар жатады. Сайында неше түрлі өсімдік, неше алуан жеміс жидек шығады. Рахым жақсылыққа алыс жер, ал алыс заман жоқ қой. Қалай болса да жетеді. Сіз пайғамбарға Әзірет Әлінің әкесінен жақын емессіз. Ол мұсылман болмаған. Дегенмен, Абайдың да сөзден сүрінген кездері болмай қойған жоқ. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tabarakta Rabbena ya zel celal vel ikram bi rahmetike ya erhamer. Allahu ekber. Ya Allah. Nағашы, аятты бұзып оқиды екенсіз. Мұныңыз қалай?
Имам ағзамның жолы әлем қандай кең болса, шариғаты да сондай кең. Анау нәрсеңді кешіріп жібереді. Өйткені ол қағида аттың жалы, түйенің қомы, садақтың оғындай қатыгез емес. Estağfurullah, estağfurullah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahu Абайда ақындық талант, нағашыларынан мұра болған сайқымазақ жас жағынан өзіне біткен қасиеті. Мысалы, 9 жасында айтқан өлеңі, кім екен деп келіп ем түйе қуған. Түңлікбайдың қатыны атың шәріп деген өлеңі және Абыралыға деген өлеңі. Нағашысы Қантай Тонтайдан мирас болған сайқымазақ екені анық көрініп тұрады. Әрхам Кәкітайұлы. Мұқан жазат қалыңғара кесек Шаншардан келет Абайдың нағашылары. Абайдың шешесі Ұлжан деген кісі де ғажайыпты сөз тапқыр шешен адам болыпты деп. Оның Ұлжанның әкелері, аталары Қантай Тонтай деген Шаншардың атақты айтқыш, тапқыш қулар екен деп. Шаншарлар айтып отыр екен, күйеу баласын мақтағанда қараңғыда жол тапқан қара барыс Құнанбай деп. Сондай Құнанбай деген сөз батыр болған кісі, аяқтыға жол, ауыздыға сөз бермейтін азулы шешен, сонда Құнанбайды тежеп тізгінін тартып отыратын Ұлжан апамыз екен дейді. Сонда Абайдың тегін көрмейсіз, Абайдың нағашысы Шаншар, Шаншардан Келдібек, Келдібектен Қазыбек, Қаздауысты Қазыбек. Абай 15 жасқа толғанда әкесі оған қазақтың ұлы билерінің бірі Қаздауысты Қазбектің шөбересі Алшынбай бидің Жүсіп деген баласының 17 жасар қызы Ділдәні алып берді. Сөйтіп, Құнанбай арғын жұртының ең ықпалды руының бірі Қаракесек елімен, жеті атасынан бері билік үзілмеген Қаракөк тұқым Қаздауысты Қазбек бидің әулетімен құда болысу арқылы соңғы жылдары жалаңаштана бастаған іргесін бекітті. Осылайша Абайдың нағашылары енді оның қайын жұртына айналды. Қағының жарияланбаған шығармаларының ішінде қолжазбасында мынандай сөз бар. Мен дейді Ділдә анамызбен кездестім. Ділдә анамыз 82 жасында 82 келіп қайтыс болған. Сонда кездескенде осы апай, әже, сізді біздің Абай атамызды баяғыда менсінбепті деген сияқты ел арасында бір сөз бар ғой деп айтты дейді. Шырағым-ай, мен өзім Қаздауысты Қазыбектің шөбересі Алшынбайдың атындағы қыз болып тұрсам, өзімнің бағамды білем. Біріншіден, екіншіден, жасыратыны жоқ. Ол кезде біздің Қаракесек тобықтыға қарағанда әл деді ғой, ауқат деді ғой, білім деді ғой деп айтты деп. Осы Мұқанның жазып кеткен осындай сөзі бар. Ал енді Құдайберді ауру екен дейді, сырқат, соны соң ал. Ербол екеу қайындап барған адамдар ғой, бұлардың әнін тыңдай, күйеулердің әні өніп келсін деп айтты дейді. Абай бастайды, біздің жаққа қарағанда мынау арғындар, мына қарқыралжақ әнші болады екен. Біз солардың әнін үйренеміз екенбіз дейді. Сонда Құдайберді айтты дейді. Әй, ол әнші ме, әлде қайындап барған жігіттің көңіл әнші ме, әніңнен көрек деп айтты дейді. Сонда екінші нәрсесі бәрі сұлғыма, беттері алғай әппақ қыздар екен дейді. Ол вақытта тобықтылар опарды алапты білмеуші еді дейді. Мәнің Мұқаңын керемет. Ол қарқаралы, ол арғын,
Ол Конституцияның бір бөлшегі ғана. Оны мойындау керек. Қазақтың бір сөзі бар өзі. Көріп алған көріктіден таңдап алған текті артық дейді. Құнанбай ата жолымен Ділдәні таңдап беріп отыр Абайға. Абай оны көріп алған жоқ, таңдап алды. Ал бірақ Әйгерімді көріп алды. Соның сұлулығына қызығып алды. Сондықтан асыл тектілік жағынан Ділдә әлдеқайда Әйгерімнен асып түскенін біз байқаймыз. Абайдың басында Ділдәға құмар болмағаны бесенеден белгілі жайт, бірақ кейіннен Абай Ділдәні ақылмен танып, шын ғашық болып, шын жар ретінде сүйгеннің дәлелі оның ақылды ұлдары. Ол Абдрахман да, Мағауия да. Сондықтан да бұл жерде егер Абай мен Ділдәнің арасында махаббат болмаса, осындай балалар дүниеге келер ме еді? Сондықтан осы балалардың тууының өзі осы әңгімені жоққа шығарып тұрады. Әкелер тарапынан жүзеге асырылған құдалық Абайдың жас жүрегіне тағы бір жазылмас жараны салғандай болады. Өйткені оның жас жүрегі бір көргеннен іңкәр болған сүйіктісі Тоғжан деп соғатын. Бірақ Тоғжанды өзінің аяулы жары етуге Абайдың еш мүмкіншілігі қалмағанды. Ғашығы Тоғжан ежелгі дала заңымен әлде қашан басқа біреуге атастырылып қойылған еді. Алғашқы көргенде Абайдың Ділдәні жатырқауында, оған үйрен салмауының астарында осынау мұңлы сыр бар еді. Таң атып қалды. Біреу көріп қойса масқара боламыз. Сәл сабыр етші, Тоғжан. Бөгелмеңіз. Барыңыз. Енді маған келмеңіз. Таяуда атастырған күйеуім келеді. Енді екеумізге қайтып кездесу мүмкін емес деген кеп тұр. Иә. Енді бәрі кеш. Біреулер келе жатыр. Менің әкем Сүйіндікпен сіздің әкеңіздің араз екенін бүкіл ауыл біледі. Олар егер бізді ұстап алса, сізді бірінші жазалайды. Келе жатыр. Қош, Тоғжан. Жар едің сен, жар ете алмай кетіп ең. Ол кезімде бал едім мен, аямас қол Абай, менің ендігі тағдырым сенің қолыңда. Мені күң етем десең де еркіңдемін. Сен биаталарыңның ұлы болсаң, мен де биаталарыңның қызымын. Осыны есіңнен шығарма. Сенің бойыңда үш үлкен менің бар. Ең әуелі, сен жұрттың бәрімен күліп сөйлейсің. Екіншісі, көрінгенмен жақын боласың. Кісі талғамайтын кісінің қасына ел үйірілмейді. Үшінші менің, орысшылсың. Құдай енді Абайдың алдына ұрлықпен апармасын. Не істейді сонда? Арқаңа темір қыздырып баса ма? Әуелі ұрлықпен ұсталып Абайдың алдына барып көрсейші. Абайды бұл жолы мойындатып, табанымыздың астына салуымыз керек. Абайға деген қарсылық қазақы ұғыммен айтқанда ақын Абайға қарсылық емес. Қосқан жар едің сен,
жар ете алмай кетіп ем. Ол кезімде бал едім мен, аямас қол бекебең. Талақ етіп бұл ғаламды болды мәлім кеткені, кінәсі жоқ жас адамды. Қатты соққы